Армысыздар, арнай эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге Дана Сәлімқызы. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Бір қолмен бесікті, екінші қолмен әлемді тербеткен жандар. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов әйелдер қауымын 8-ші наурыз мерекесімен құттықтады. Көктем 2021. Өңірде құтқарушылардың су тасқынына қарсы оқу-жаттығу жиыны басталды. Әлихан Бөкейхановтың дүниеге келгеніне 155 жыл. Қоғам және мемлекет қайраткерінің өмір жолы зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен өткен конференцияда сараланды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов солтүстік қазақстандық нәзік жандыларды көктемнің шуақты мерекесімен құттықтады. Салтанатты іс-шара Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрында өтті. Мерекелік жиында өңір жетекшісі көппалалы 5 анаға күміс алқа табыс етті. Түрлі саланың тұтқасын ұстаған жандардың да еңбегі еленді. Олардың бірқатарын аймақ басшысы құрмет грамотасымен және алғыс хатпен марапаттады. Салтанатты жиын басталмас бұрын әйелдер қауымы театрдың екінші қабатына жиналды. Бір-бірін біраз уақыт көрмеген нәзік жандылар өзірі шүйіркелесіп, естелік суретке түсіп жатты. Әр азаматшаның қолында көптен күткен мерекенің сәнін елтіретін гүл шоқтары. Көктем әсемдік, сұлулық пен нәзіктіктің мезгілі деп бекер айтылмаған. Себебі дәл осы шуақты күндері бүкіл әлемнің ханымдары ортақ мерекелерін атап өтеді. Қазіргі заманда әйелдердің қоғамдағы рөлі орасан зор. Әрқайсысы еліміздің дамуына өзіндік орны бөлек үлес қосып жүр. Бұл туралы облыс әкімі Құмар Ақсақалов өзінің құттықтау сөзінде де ерекше атап өтті. Қоғамда ананың рөлі ерекше екендігін біз жақсы білеміз, түсінеміз. Бұл әлемдегі ана болу ең қиын да, ең маңызды да мамандық десек те артық болмас шығар. Шын мәнінде жаңағыны айтқан сөзі бар, біздің елімізде әйел бір қолмен бесікті тербетсе, екінші қолмен бүткіл әлемді тербетеді дейді ғой елімізде. Бүгінде мінекей әйелдер ер азаматтарға қалмай, елдің дамуына қосып жүрген үлесі аз емес. Осы еңбектеріңіз үшін мен алғысымды айтқым келеді. 8-ші наурыз мерекесін адамзат әлемдегі ана деген ең әдемі сөзбен байланыстырады. Үш әріптен ғана тұратын сөз шексіз махаббат пен мейірімді білдіреді. Бүгін салтанатты жиын барысында өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов президент жарлығымен көп балалы 5 анаға күміс алқа табыс етті. Роза Исаева 6 баланың анасы. Өзі де жолдасы да көп балалы отбасыдан шыққан. Сөзінше үлкен жанұяның ұл-қыздары бір-біріне бауырмал болып өседі. Әр сәби өз несібесімен туылады дейді. Ана бақыты болу ең керемет бақыт, одан асқан бақыт жоқ деп ойлаймын. Аллаға сансыз шүкір. Үлкен ұлым 23-те жұмыс жасайды. Кіші ұлым 1 жаста, 2 ай асты. Көптенгі бір рахмет, алғысымызды айтамыз. Осындай кешті ұйымдастырып жатқан ұжымға рахмет айтамын. Барлық әйел азаматтарын осы бүгінгі келе жатқан 8-ші наурыз мейрамымен құттықтаймын. Халқымызда әйел бір қолмен бесікті тербетсе, екінші қолмен әлемді тербетеді деген сөз бар. Шынмен де бүгінде қай саланы алсақ та ер азаматтармен иық тірестіріп жұмыс істеп жүрген қыз келіншектер аз емес. Мереке қарсаңында өңірдің дамуына өз үлесін қосып жүрген азаматшалардың да еңбегі еленді. Олардың бірқатарын аймақ басшысы құрмет грамотасымен және алғыс хатпен марапаттады. Сегіз сері атындағы қазақ халық аспаптар оркестрінің әртісі Самал Асылбаеваға құрмет грамотасы табыс етілді. Нәзік жандының өнер жолында жүргеніне биыл 20 жыл. Осы аралықта талай белестерді бағындырып, түрлі халықаралық байқауларда үздік атанған. 2000 жылдан бастап осы Сегіз сері атындағы Қазақ халық аспаптар оркестрінде қызмет етіп жатырмын. Осы облыстық болсын, аудандық болсын, республикалық болсын, оларға жиі қатысамыз. Оркестрмен болсын, ансамблмен болсын, осы триумен болсын. Бүгінгі мереке қарсаңында осындай құрметке ие болып жатқаныма өте қуаныштымын, алғысым шексіз. Барлық әйелдер қауымын, ханымдарымызды осы халықаралық әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Марапаттау рәсімі аяқталған соң мерекелік жиын концертке ұласты. Мы
Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстан облысында бір күнде 6 интернет алаяқтық факты тіркелді. Интернетте ұялы телефон мен велосипед сатқан қос Петропавлдыққа шалған сатып алушылар жүгінеді. Пысыққайлар тауарды басқа қалаға жеткізіп беруді сұрайды. Ол үшін сатушыларға төлемге қатысты арнайы сілтеме жіберсе керек. Оны ашқан кезде адамның барлық жеке ақпараты шығады екен. Алаяқтар мұндай мәліметті қолға түсірген соң, оны адамның банктегі есеп шотын бұзу үшін қолдануы мүмкін. Өңірде осыған ұқсас тағы 4 жағдай тіркеліп отыр. Тәртіп сақшылары күмәнді сілтемелерді ашпай, мұқият болу қажеттігін қаперге салады. Көктем 2021 өңірде командалық штабтық оқу-жаттығу жиыны бастау алды. Бұл жолы құтқарушылар қызыл судың алдын алу шараларының бірі ретінде қар тазалауға басымдық беріп отыр. Бүгін осы бағыттағы жұмыстың атқарылу барысын байқады. Жанна Бисенова баяндайды. Бәйтерек ауылы Есіл өзеніне жақын орналасқан. Өзен арнасынан тасыса су басу ықтимал. Қызыл су Есілден ғана емес, Есіктің қасындағы қардан да жиналуы мүмкін. Оппа қар, аяқ алып жүргісіз. Қауіпті сейілту үшін ең алдымен үйдің алдындағы үйілген қарды сыртқа шығару керек. Бүгінде бүкіл ауданнан 15 мың текше метр ақылпа шығарылған. Оның қайда апарып төгілетіні белгісіз. Бастысы сол қар еріп, қайта қайтып келмесе игі. Құтқарушылардың айтуынша, Қызылжар ауданында Есілге жақын орналасқан 15 ауылды су басу қауіпі бар. Ал облыс бойынша бұл сан 79-ды құрап отыр. Қызыл су басқан жағдайда 2000 адам эвакуацияланады. Оларға арналып 12 қосын әзірледік. Тағы 12-сі резервте тұр. Биылғы қауырт маусымда аудан бойынша 150-ге жуық құтқарушы мен 120-ға жуық техника күшейтілген режимде жұмыс істейтін болады. Құтқарушылар өңірде қар тазалаудан бөлек алқаптарды қарайту жұмыстарды жүргізіп жатыр деді. Төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметшісі Евгений Журавлевтің айтуынша, бұл қарды үстінен сыпырып қана алмай, қырып тұрып қара жерге дейін тазалау. Есесіне топырақ тез жібіп, еріген қар суын тез сіңіріп алады. Әзірге мұндай жұмыс Қызылжар ауданында ғана қолға алынған. Барлығы 15 шақырымдық аумақ қамтылған. Мамандар күшейтілген жұмыс тәртібіне наурыздың 25-сінен бастап көшуді көздеп отыр. К паводковому периоду на территории области подготовлено порядка 1500 единиц техники. Мың жарымға жуық техника сақадай сай тұр. 325 жылыту қосына әзірленді. Дені мектептерде орналасқан. Сондай-ақ Тепличное мен Прибрежное селоларында су тасқыннан қорған ретінде жасалған топырақ үйінділерін нығайту жұмыстары жүріп жатыр. Ол үшін арнайы инертті материал пайдаланылады. Айта кетейік, көктем 2021 оқу-жаттығу жиыны 2 күнге жалғаспақ. Құтқарушылар бүгін қар тазалау жұмыстарының сапасын байқаса, ертеңгі күндері дайындықтарын пысықтап, техникаларының мүмкіндіктерін бағамдайды. Жанна Бисенова, Жылыбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Облыстық мәслихат депутаттары мектептерді аралады. Халық қалаулары ең алдымен Қызылжар ауданындағы Бескөл орта мектебіне барды. Білім ұясының дәл жанынан 3 жыл бұрын Радуга серіктестігі колледж ашқан болатын. 20-ға жуық жас мұнда кәсіпорынға қажетті мамандықтар бойынша сабақ алуда. Аптаның 4 күнінде өндіріс орнының өзіне де барып, тәжірибе жинақтауға мүмкіндіктері бар. Сондай-ақ колледж оқытушылары мектеп оқушыларына қосымша дәрістерді ұйымдастырып тұрады. Бұл ақылы түрде. Одан соң депутаттар Қызылжар Абай орта мектебінде аралады. Былтыр сенімді басқаруға берілген мекеме толығымен жаңғыртудан өткен. Бұл мақсатқа 300 миллион теңге жұмсалыпты. Заманауи оқыту жүйесі де енгізілген. Сыныптар соңғы үлгідегі оқу құралдарымен жабдықталған. Жылу жүйесі, шатыры, барлық коммуникацияларын барлығын өзгерттік, мебель жаңарттық. Осы биылғы оқу жылында толық жаңартылған мектепке келіп жатыр біздің ұжым. Енді бұл тек қана оның сыртқы келбеті мен ішкі келбетін өзгерту емес, бұл енді шамалы мазмұнын да өзгерту керек болады. Бұл жағдайда біз Назарбаев зияткерлік мектептер ұйымымен серіктесте отырмыз. Ол жердегі болып жатқан жаңашылдықтардың барлығын біздің мектепте қазір
жүзеге асып жатыр. Біздің мұғалімдер Назарбаев зияткер мектептерде қолданатын әдістерге үйреніп жатыр. Жақсы жағдай жасалған заманы бүкіл міне интернет жөнді балалардың көздері жанып, осындай өте қызық қышылықпен сабақ оқып жатыр. 20-шы ғасырдың басындағы қазақ зиялыларының қатарындағы ерекше тұлға Наурыздың 5-і күні қоғам және мемлекет қайраткері Әлихан Бөкейхановтың дүниеге келгеніне 155 жыл толады. Айтулы датаға орай жергілікті университетте зиялы қауым өкілдерінің қатысуымен конференция өтті. Жиында тарихи тұлғаның өмір жолы туралы айтылды. Маржан Қасымбек тарқатады. Ояздарға енді алман салықта төлемейміз. Мұжықтардың бәрін көшіріп жібереміз. 1916 жыл. Отарлық езгінің күшеюі, жерді тартып алу, орыстандыру саясаты, халқа бігерге түскен уақыт, шілдеде ұлт-азаттық көтеріліс басталады. 1916 жылы әлгі қазақтан солдатқа 19-31 арасындағы жүтті алған кезде, солар түгел Беларусияға қазақтың жігіттерін айдап жіберген 100 мыңдай адамды. Батыс майданға біресінде өзі соғыс, сонда сол балалар қырылып қалмасын деп, қазақтың құрғақта жүрген балалары, Сарыарқада жүрген балалары Беларусияның батыстың ылғалды топырақты көлеңкел жерде жүргенден құрт ауруды ауырып қалмасын деп солардың ортасында болып жүрген кісі. Кейін көтеріліс те оған қатысқандарды жазалау әрекеті де тоқтайды. Саяси бостандық жарияланып, демократиялану басталады. Әлихан Бөкейханов қазақ зиялыларының басын біріктіріп, Алашорда үкіметін құруға кіріседі. Ұлтымыздың еркіндігі үшін жарияланған күрестің алғы шебіне Мұстафа Шоқай, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатов, Смағұл Садуақасов та шығады. Бүкіл Қазақстанның атынан қазақтарды ұйымдастырып, патшаға арыз жазған. Үш қат жазған сонда, ең біріншісінде бұлай дейді, мен сөз бе сөз айтайын. Біз қазақ деген халық, далада өсеміз, мал бағып жүргеніміз рас, көшетініміз рас, бірақ біз бетімен лағып көшіп жүрмейміз, малдың жағдайына, елдің экономикасы тіршілігіне қарайды. Сол кезде дейді, бір жүз шақты ұлт бар шығар, сол Ресейдегі ұлттардың ешқайсыдан, сол орысымыздан, Украинадан біз кем емеспіз деп келтіреді дағы. Осылайша 1917 жылы екінші жалпы қазақ съезінде алаш автономиясы құрылғандығын жариялайды. Әлихан Бөкейханов алғашқы қазақ республикасының тұңғыш төрағасы болып сайланады. Бірақ 26 жылы екі рет тұтқындалып түрме азабын тартады. Онымен қоймай Мәскеуге жер аударылады. Әлиханның беделінен қорққан большевиктер елге оралуына кедергі келтіреді. 10 жыл үй қамауында ұстайды. Ал 37 жылы қоғам қайраткері тұтқындалып, бір айдан кейін жалған жаламен ату жазасына кесілген. Қазіргі біздің тәуелсіздігіміз Қазақстан Республикасы тәуелсіздігі. Ол сол кісі бастаған зиялы қауымның, сол зиялы алаш арыстарының арманы. Сол орындалған арманы бүгін біздің тәуелсіздігіміз. Сол тәуелсіздігіміз мәңгі болу үшін, мәңгілік ел болу үшін, Қазақстанның тәуелсіздігі, Қазақстан туы әрқашан жоғарыда көтерілу үшін болу үшін біз бәріміз мықты жұмыс жасау керекпіз. Біріншіден жастар. Наурыздың 5-і Әлихан Бөкейхановтың дүниеге келгеніне 155 жыл толады. Жиын соңында жастарды төл тарихымызды оқуға баулу туралы айтылды. Маржан Қасымбек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Өңірде мемлекеттік қызмет саласында 4000-нан аса адам еңбек етеді. Оның жартысынан астамы нәзік жандылар. Дені басшылық қызметте. Ләзім Яшева облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментінде осымен 6-шы жыл жетекшілік етіп келеді. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында Ләзім Ұсмағұлқызымен жүздесіп, білдей бір департаментке жетекші болу қандай қарым-қабілетті талап ететінін білдік. Күндегі тірлік жұмыс кабинеті үстелде толған құжаттар. Бұл азда электронды поштаға да хаттар үздіксіз түсіп жатыр. Бұл Ләзім Мияшева үшін таңсық дүние емес. Бәрін оқиды, бәріне жауап береді, шешімін біледі. Не дегенмен бақандай 34 жыл еңбек өтілі бар. Ләзім Ұсмағұл қызы қызметін зауытта қарапайым жұмысшыдан бастаған. Кейін уақыт өте келе ішкі істер органдарына ауысады. Сан сала тәжірибе таудай. Білікті маман соңғы 6 жыл бойы облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне жетекшілік етуде.
Я начала свою деятельность. Еңбек жолымды Қарағанды политехникалық институтын бітіргеннен кейін 1987 жылы бастадым. Инженер болдым, технолог зауатта цехта шебер болып та еңбек еттім. Кейін ішкі істер органдарын ауысып, подполковник шеніне дейін көтерілдім. Ал 2015 жылы қызмет жолымдағы жаңа кезең тұтынушылар құқығын қорғау бөліміне жетекші маман болып орналастым. Әр қызметтің өзінің қиындығы мен қызығы бар. Жұмыс көп азайған емес. Бос уақыт тапшы дейді нәзік жанда. Қолы қал дете қалса, бүкіл бос уақытын отбасына арнайды. Ләзім Яшева жан дегенде жалғыз ұлынан немере сүйіп отыр. Ардақты асыл әже. Демалыс күндері мен мерекелерде отбасымен жиналып, демалғанды жақсы көреді. Немересін еркелетеді, әжелік мейірімін төгіп, тәрбиесіне көңіл бөледі. Ну, они с пониманием относятся к тому, что я до сих пор продолжаю работать. Отбасым менің отставкада болсам да, әлі жұмыс істеп жүргеніме түсіністікпен қарайды. Қоғамға өз пайдамды тигізуге тырысудамын. Қол қусырып отырғанымды тіпті елестете алмайым. Маған қозғалыс керек, адамдармен араласқанды қалайым. Біздің департаментте кадр саны көп емес, соған қарамастан азаматтардан түсетін өтініш шағымдар бойынша ауқымды жұмыс тындыру қажет. Тұтынушылардың құқығын бұзған кәсіпкерлерге бәрін түсіндіру керек. Ләзім Смағұл қызы жауапкершілігі зор, өзісінің жілігін шағып майын ішкен маман. Саладағы әріптестері ол туралы осындай пікірде. Облыстық тұтынушылар мен кәсіпкерлер құқығын қорғау қауымдастығының төрайымы Надежда Дубовая Ләзім Яшевамен 6 жыл бойы етене жұмыс жасап келеді. И вы знаете, она всегда столько времени тратит на работе. Ләзім Смағұлқызының көп уақытын жұмыста өткізетініне таң қалам. Қызметі оңай емес. Көп уақыт бойы біраз шаруаны өзі жалғыз тындырды. Көмекшілері болған жоқ. Жұмысын адал атқаратын жан. Солтүстік Қазақстан облысында мемлекеттік қызметте 4000-нан астам адам қызмет етеді. Оның 60%-дан астамы әйел адамдар. Бұл өмірде гендерлік саясаттың сәтті іске асып жатқанын білдіреді. Маржан Қасымбек, Данаш Хамзина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Зеректе білімді жастар. Петропавлда пәнаралық олимпиаданың облыстық кезеңі қорытындыланды. Биыл білім додасына 500-ден астам оқушы қатысты. Бүгін жүлделі орындарды еленген 270-ке жуық жеткіншек марапатталды. Сәуір айына жоспарланып отырған республикалық кезеңде өңір намысын 65 оқушы қорғайды. Тілші толықтырады. 4 күн бой өткен сынақ артта қалды. Бүгін үздіктерді марапаттайтын күн. Кімнің бағы жанды? Әзірге ол белгісіз. Қатысушылар толқып отыр. Алина Визигина Явлинка селосындағы Тимофей Пазолотин атындағы нөмірі 1-ші орта мектебінде 11 сыныпта оқиды. Мектепішілік және аудандық кезеңдерден сүрінбей өтіп, олимпиаданың облыстық кезеңінде бағымен алған білімін сынады. Орыс тілді мектеп оқушылары арасында қазақ тілінен қатысқан. Осы турдың кезінде біз эссе жазып, оқылым және де лексика, грамматика тапсырмаларын да орындадық. Мен 7-ші сыныптан бастап негізі кіріп жатырмын олимпиадаларға. Мен республикаға 2 рет өттім, онда 2 рет 2-ші жүлделі орынға ие болдым. Алинаның жолы болды. Ол 1-ші орынды жеңіп алды. Енді республикалық кезеңге дайындалады. Жалпы мектеп оқушылары арасында өткен пәнаралық олимпиаданың облыстық кезеңіне 500-ден астам жеткіншек қатысты. 9, 10, 11-ші сынып оқушылары 16 пәннен білімдерін сынады. Соның бірі өзін-өзі тану. Бұл пән олимпиада тізіміне биыл ғана қосылып отыр. Нам разрешили провести в офлайн формате. Олимпиаданың облыстық кезеңі офлайн форматта өтті. Дегенмен адам көп шоғырланбас үшін білім додасын 4 күнге бөлдік. Үздіктерге дипломдар мен сертификаттар берілді. Республикалық кезең сәуірге жоспарланып отыр. Нақты қай қалада өтетіні белгісіз. Ұйымдастырушылардың айтуынша үздік атанған оқушылардың арасында білім инновация лицейінің шәкірттері көп. Барлығы 16 оқушы. Лорд мектеп лицейінің оқушылары да осал емес. Мұнда 11 бала мықтылар қатарынан көрінген. Ғабит Мүсірепов пен Есіл аудандарындағы мектептердің жеткіншектері де жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арпаев, муниципалдық телеарна. Петропавлдағы жүрек жылу орталығы жұмысын осыдан 2 ай бұрын бастады. Мұнда Даун синдромына шалдыққан сөйлеу кемістігі бар тірек қимыл аппараты бұзылған 50-ге жуық бала үйірмелерге қатысады. Белгілі бір машықтарын дамытады, сурет салады, қағаздан түрлі бұйым әзірлейді. Жеткіншектердің шығармашылықпен айналысуға деген қызығушылықтары зор. Ал ойлау қабілетін дамыту мақсатында арнайы сабақтар өтеді, тапсырмалар беріледі. Орталықта педагогтардан бөлек балалармен психолог, дефектолог және логопед мамандары жеке әңгімелесу жүргізеді. Орталық күнде жұмыс істейді. Келушілерді топ-топ қабылдадық. Таңертең жас өспірімдер, түстен кейін үлкендер келеді. Мүмкіндігі шектеулі жандарды оқыту жұмыстарына волонтерлерді де тарттық.
Наурыз айының басы әдеттегідей синоптиктердің болжамын білдік. Айтуларынша, бұл айда орташа айлық температура -5-7 градус шамасында болмақ. Наурыз айында арайы құбылмалы болады. Күн бірде жылып, бірде суытады. Қар жауады, тұман түсет, бұрқасын көтерілет. Көктайғақ та кездесуі мүмкін. Желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін жетуі ықтимал. Тұрақты жылы күндер наурыздың соңына жақын байқалады, деді Қазгидромет мамандары. Үшіншон күндікте ауа температурасы түнде 1 градус аяз, 4 градус жылыға, күндіз 3-8 градус жылыға дейін жоғарлайды. Кейін ауа температурасы түнде 5-10 кежілерде 15 градус аязға, күндіз 0-5 градус аязға дейін төмендейді. 10 күндіктің соңында ауа температурасы түнде 0-5 градус аязға, күндіз 3-8 градус жылыға дейін жоғарлайды. Құрметті көрермен, бүгінгі айтарымыз осы. Маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауға ұмытпаңыздар. Сіз бөтелкеленген су сатып аласыз ба? Бірақ сіз нақты не үшін төлейсіз? Ауыз суды зауыттарда өндіреді. Бірінші ол құмнан, тұнбалардан, механикалық ластанулардан және ерген заттардан тазартылады. Одан кейін суды кері осматикалық мембранамен тазартып, минералдайды. Соңында ұзақ уақыт сақталатын суға консервант қосады. Су бөтелкелерге құйылып, дүкендерге жеткізіледі. Мұндай су таза, бірақ өте қымбат. Оны 10 есе арзан бағаға алуға болады ма? Болады. Ол үшін су тазалайтын зауытты сіздің ас үйіңізге орнату қажет. Енді бұл мүмкін. Танысыңыздар, Аквафор Марион. Бұл таза, жұмсақ, премиум класты ауыз судың тура сіздің үйіңіздегі шағын зауыты. Аквафор Марион су тазалаудың зауыттық технологиясын толықтай қайталайды. Бірінші және екінші кезеңдерде су механикалық қоспалардан тазартылады. Үшінші кезеңде кері осматикалық мембрана барлық қауіпті ластануларды толықтай жояды. Су жұмсара түседі және сіз енді ешқашан шайнекте тат көрмейтін боласыз. Төртінші кезеңде су магний ионымен екі есе байытылады. Аквафор Марион суды бөтелкеленген судың үздік маркалары деңгейінде жасайды. Тіпті олардан да асып түседі.